Батыс және араб мемлекеттері бірігіп, парсы шағанағында тарихтағы ең ауқымды әскери жаттығуды бастады. Оған әлемнің 30 елі қатысып жатыр. Олардың қатарында Ұлыбритания, ақш, сауд арабиясы, біріккен араб әмірліктері бар. Шара Иранның ядролық бағдарламасы төңірегіндегі ахуал өршіген сәтте басталып отыр. Тегеран болса, өзіне шабуыл жасалған жағдайда әлемнің 40% мұнайын дүниежүзілік нарыққа жеткізетін Ормуз бұғазын жабатынын ескертуде. Ал Израиль премьер-министрінің мәлімдеуінше, Ислам республикасы ядролық бомбаны 6-7 айдан кейін жасауы мүмкін. Бұл турасында Нетаньяху Американың NBC телекомпаниясына берген сұхбатында айтты. Оның ойынша, Иранда қауіпті қарудың пайда болуына жол бермеу үшін Вашингтон Тель-Авивпен бірлесіп әрекет ету керек. Қараша айында президенттік сайлау өтетін Құрама Штаттар әкімшілігі Иранның ядролық мәселесін келіссөздермен реттеуге шақырып отыр.